Құрметті оқырман, бәрі бар арнасына қош келдіңіз. Видео басталмас бұрын лайк басып, каналға жазылып, қазақ арнасын дамытуға өз үлесіңізді қосыңыз. Ешқашан ешкімнен кек алма, жай ғана кешір. Өмір оған өз-ақ жазасын береді. Өсиетке терең бол, өсек сөзге керең бол. Жүректі жаулап алудың ең қысқа жолы – адалдық. Айналаңа махаббатпен, алға үмітпен, артқа ризашылықпен, аспанға иманмен қара. Сабырлы адамның ашуынан қорық. Күллі ғажайыптың ең тамашасы – жақсы тәрбиеленген адам. Мейіріміңді басынатын емес, бағалайтын адамға көрсет. Сырыңды ешкімге алдыртпа. Екі елі аузыңа сыймаған сөз өзгенің 32 тісінің арасында тіптен сыймайды. Егер ешкім қателеспейтін болса, қарындаштың басында өшіргіш болмас еді. Өз үйіңнің жылуына ештеңе жетпейді. Болашағыңды білмей, біреудің өткеніне күлме. Досың жоқ болса түк емес. Бар досың шетінен сатқын болса сол жаман. Құс қанша биікке ұшса да, табатын азығы жерде. Адам қанша тәкаппар болса да, баратын жері көрде. Торғай тірісінде құмырсқаларды жейді. Алайда өзі жараланып, әлсіреп құлап қалса, құмырсқалар оны жейді. Бір түп ағаштан миллиондаған сіріңке жасалады. Алайда миллиондаған ағашты өртеуге бір тал сіріңке жетіп жатыр. Жағдайлар кез келген сәтте өзгеруі мүмкін. Сондықтан, бұл өмірде ешкімге көлеңкеңді түсіруші болма. Бәлкім сен бүгін мықты шығарсың. Бірақ уақыт сенен де мықты. Ең ауыр жаза – үнсіздік. Себебі құлаққа емес, жүрекке естіледі. Жүректе жаман ойларды жинамаңыз. Жүрек қоржын емес, ол таза болсын. Ешкімге өзіңнің жоспарларың жайлы айтпа, нәтижесін ғана көрсет.